білімді, көз ашық, көкірегі ояу болуға ұмтылу біздің қанымызда бар қасиет. Тәуелсіздік жылдарында қыруар жұмыс жасалды. Біз 10,000-дан жасты әлемнің маңдайалды университеттерінде оқытып дайындадық. Елімізде өте жоғары деңгейдегі бірқатар университеттер ашылды. Зияткерлік мектептер жүйесі қалыптасты. Технологиялық революцияның беталысына қарасақ, таяу 10 жылдық уақытта қазіргі кәсіптердің жартысы жойылып кетеді. Табысты болудың ең іргелі, басты факторы білім екенін әркім терең түсінуі керек. Жастарымыз басымдық беретін межелердің қатарында білім әрдайым бірінші орында тұруы шарт. Себебі құндылықтар жүйесінде білімді бәрінен биік қоятын ұлт қана табысқа жетеді. Нұрсұлтан Назарбаев.